Қазір адамдар күтіп тұрмыз ғой. Төте жол жабылды. Енді тұрандықтардың тең жартысын Бәйдібек даңғылына апарар жол ұзарды. Ренжігендердің алды әкімдіктегілерден араша сұрап үлгерген. Ал құрылыс бастаған жер иесі бір аяқ жолда қалдырмайтынын ашық айтқан. Мен главный архитектор Ақабаевқа кіргем личный приемда. Генеральный план 14 жыл бекітілген, ешқандай изменений жоқ. Бұл мекеме қазір істеп жатқан. Я ешқандай құжатты көрсетемін. Ол кісілерде маған ешқандай құжатын көрсетемін ба? Жерде бәрі жол бар. Но жоу отқан бөгеттердің бәрі ол жерде жоқ бекітілген. Сондықтан мен сұранатын қазіргі бәрі нәрсеге органдар шақырып айтып отырмыз, да? Ешкім реакция беріп отқан жоқ. Біліп отырып, тиісті лауазымдар біліп отырып, бізде істетіп отқан мен сол нәрсе возмущать отырмын. Біз халық бұл жерде бірінші бөтен нәрсе сұрап отқан жоқ. Тек мына жермен ары-бері өтетін жер, мына көшеге 100 метр жерге енді біз оның орнына 4 километр айналып жүреміз. Ол жерде бұл жерде қария көп бізде қазір. Үйлеріміз, апаларымыз бар мына жерде, соседкаларымыз, көршілеріміз. Солардың жағдайы қиын болып тұр енді бар. А басқа артық нәрсе сұрап жатқан жоқпыз. А жалпы бұл кісілер мынадай бір аяқ жол болса да ашып береміз деп жатқан жоқ па негізі? Оны ашпаймыз деп. Бұл біздің жекеменшік жеріміз, жауып тастаймыз. Міне қазір көрдіңіздер ме? Вообще плотно жауып тастады, адам шығамай, ары қарап та шығамайтын болдыған. Мұнда көше атауы да жоқ. Жергілікті тұрғындар өздерінше 4-ші көше деп атап кетіпті. Әзірге 17 үй бар. Ата-ана балаларын балабақшаға 4 шақырымды жаяу жүріп баратындарын айтуда. Неге болмайды? Бұл положен жол берді. Пәленбай бәрі құжаты, бәрінің солық құжаты бар. Неге ол беруге болмайды жол? Мына кәсіпкерлер айтады, бұл жерде құжаты көрсетілмеген ешқандай. Не қалай көрсетілмейді ол жол? Сонда біз аспанмен жүруіміз керек пе? Қайықпен жүріп ұшып жүреміз бе? Соны ойлану керек қой деген. Неужели мына алдында мына жолды бөліп берді? Ана жолды бөліп берді. Ал түстен кейін қайықта шыққан бұл дау. Мен соған түсінбеймін. Бар ғой. Бала шағамыз бар, немерелеріміз бар, садикке барып шұбырып жүрміз. Ана жақпен айнат. Кеше ананды жап, сонымен ана жақпен жүрдік. Қайықпен жүреміз сонда. Сіз жоламайсыз. Берсін бір шетті, берсін бір шетін, берсін болмаса. Мынандай бір жолды қалдырсын. Ал өзін АЛП серіктестігінің заңгерімін деп таныстырған Рустам Ахметжанов ешқандай заң бұзушылыққа жол берілмегенін айтуда. Сөзіне сенсек, 2 гектар аумаққа 3 бірдей автокөлік сатумен айналысатын дүкен салынбақ. Айналаны қоршаудағы себебін бұлай түсіндірді. Сейчас на данный момент ведутся оградительные работы. Қазіргі таңда жер аумағын қоршау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мұның барлығы тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жасап жатырмыз. Дегенмен бұл жердің барлығы құжат бойынша жекеменшігі. Бұл арадан ешқандай автожол салынбайды. Құрылыс аяқталғаннан кейін жаяу жүргіншілер жүретін жол болады. Біз тарапымыздан ешқандай заң бұзушылық жасап отырғанымыз жоқ. Ал арыз шағым түсіріп отырған тұрғындар үшін біз айналма жол шағылып тастап төсектерді қиналмасын деді. Біз оны істемесек те болар еді. Тұрғындар барлық құзырлыларды құлақтандырдық дейді, алайда елеп жатқан біреу болмапты. Біз өз кезегінде қалалық сәулет, қала құрылысы және жер қатынастары басқармасы мен қалалық орта сапасы және бақылау басқармасы басшысының жауабын тыңдап көрдік. Олардың проблемадан хабары болмай шықты. Өз кезегінде жауаптылар мәселені майшаммен қарайтындарын айтты. Қазіргі таңда бүгінде жаңа ПДП жүріп жатыр ол жерде. Өйткені көптеген жаңа құрылыстар салынып жатыр соның арқасында. Бірақ ол жерде жол ПДП-ға сай жол сол сақталып қалады. А тұрғындардың жаңағы өздері жол салып жатқан жағы енді бәрібір проекті жобаға байланысты ғой, солай болады. Сондықтан бұндай вопрос туындамау керек деп ойлаймын. Жаңағы құрылыс салу кезінде проект жасаған кезде жобаны оның организация жаңағы строительство болады. Проект постпроект сол разработка жасалады. Соның экспертизадан өтеді ол проекті. Құрылыс сол проект строительство сай жүргізілу керек. Ол жерде қалай қоршалады, қалай сегментацияға бөлінеді, құрылыс қалай жүреді, машиналар қай жақтан кіреді, қай жерден жуылып шығады, оның бәрі көрсетілген. Экологияға әсері қандай сондықтан. Сол бойынша менің ойым жаңағы құрылыс салып жатқан компанияны біздің сәулет қала құрылысын тексеру бойынша ГАСКы қарастырып, сол документті қараса болды. Сол жерде бәрі бекітілген болу керек. Оны зерттеп шығамыз. Зерттеп шығып, ол қаралып, бұл жерде жайдан жай ол өз еркімен ешқандай жұмыс жасай алмайды. Тұрандықтарды толғандырған мәселені қалалық орта сапасы және бақылау басқармасы да өз бақылауына алатынын айтты. Егер заң бұзушылық анықталса, қоршау тұрғызғандар тиісті жазасын алмақ. Сондықтан тұрғындар мәселенің мән-жайы анықталғанша 4 шақырым жолды айнала тұруға мәжбүр. Нұрлан Пайызов, Владимир Соколов, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.